Биыл Астанада 1 миллион түп ағаш егіледі. Әсіресе шырша, қайың, қарағай сынды көп жылдық өсімдіктердің саны көбеймек. Қаланың ластанып экологиясы нашарлап бара жатқан алаңдаушылық білдірген тұрғындар өткен сенбідегі сенбілікке бір кісідей атсалысты. Елордамызды қоқыстан тазалауға 62 мыңнан астам тұрғын жиналыпты. Сабыр Құсайынов Көкталдың ең үлкен тұрғындарының бірі. Қаладағы ақсақалдар ұйымын басқарады. Сенбілікке жастарға үлгі көрсетейін деген мақсатта қазыналы қарттардың бәрін ерте келіпті. Оларды айналаны таза ұстап, табиғатқа қамқор болу керектігі ұмыт болып бара жатқаны алаңдатады. Біздің қаламыз аса көп таза деп айта алмаймыз. Жастар болсын, осы халқымыз кішкене тазалық жағына аса көп мән бермейді. Осындай жиналыста барлығымыз көп жұмыс істеп, еңбек көрсететін уақыттарымыз болған. Тойға келгендей болып жиналып келетін біз барлығымыз. Міне, соның жалғасы қазір де жүріп жатыр. Сарыарқа ауданындағы жалпы халықтық сенбілікке 12 мыңнан астам адам қатысты. Бір ғана Көктал саябағын тазалауға 2 мың тұрғын жиналды. 2 жыл бұрын ғана ашылған демалыс орнына енді жаңадан егілген 150 ағаш сән беріп тұрады. По району Сарыарқа сегодня будет высажено порядка 600. Сарыарқа ауданы бойынша қайың, шырша, қарағай, қылқан жапырақты 600 түп ағаш егілді. Жыл сайын күз және көктем кезінде экоайлық өткізіп тұрамыз. Осы жыл таңдау Көкталға түсті. Көктал паркі былтыр ғана осы мынау тапсырылған, бірақ әлі көптеген жұмыстар жасау керек. Мынау балаларға деген ойнайтын жерлер әлі жаңағы істелінбеген. Сосын жаңа үлкендерге мына демалатын орындарын тағы көбейту керек деп ойлаймын. Жалпы бұл паркқа әлі де бәріміз жабылып осы парктың гүлденуіне біз бәріміз үлес қосу керекпіз. Қалың қармен алысып, қатал қысты еңсерген жұрт қаладағы орталық көшелер, саябақтар мен қоғамдық орындарды тазалады. Жұмыла көтерген жүк жеңілдемекші, қала аумағынан 550 тонна қоқыс шығарылды. Сымбат Серқызы, Ерлан Сарманов, Амир Ибатов, Атамекен Бизнес.